Сенің досың жаңадан очки алғанда. Родной, қалай жағдай? Очки алғансың ба, не? Е, қайсысы, көрейінші, тағып көрейінші. Ей, ес, тамаш, родной, мына стеклосы қымбат тұрады, ультра мультра сәуле пәуле өткізбейді ғой, короче. Қанша алдың? 50 мыңға алдым деп бір бала мақтанып тұр екен, ұрлап кеткенсің ғой содан. Терминатор айнымай тұрсың ғой. Hasta la vista, baby. Братан, мынау қыздар жалаңаш қылып көрсете ма, не? Смотря, қыздар жалаңаш жүрсе, жалаңаш көрсетеді ғой, киіммен жүрсе, киіммен көрсетеді ғой. Қалай, мынау мынамен под цвет болып тұр ма? Е, жоқ, вообще келіп тұр. Мынамен ше, мынамен под цвет болып тұр ма? Жоқ. Мынамен ше? Жоқ. Қыды, қыды. Ой, түнде де тағып жатасың ғой, светке қарап жатасың ғой үйде жатып алып. Мына жерің ауып кетпеді ма? Жоқ, ана екі шетіне мақта қойып қоясың, болды. Бүйтші, саусағын бүйтіп тұршы да, мынаны қарасай. Саған әлі көп уақыт керек.